Білімді ұрпақ ел болашағы. Осындай атаумен Жәңгір хан атындағы жоғары оқу орнында биылғы орта мектеп түлектері арасында зияткерлік сайысы ұйымдастырылды. Әлемнің екінші ұстазы Әбу Нәсір әл-Фарабидің туғанына 1150 жыл толуына арналды. Екі кезеңнен тұрған білім сайысында үздік атанған түлектер осы жоғары оқу орны ректорының грантына ие болады. Келесі сюжетте. Қаратөбе аудандық мектеп гимназиясының 11-ші сынып оқушысы Құралай Жауынбай жергілікті жердегі іріктеуден өтіп, бабы мен бағын сынға салуға келіпті. Бірінші турдан электрондық жүйеде үздік атанғандардың санатында бизнес жобасы қой шаруашылығын өркендетуге бағытталған. Соның ішінде қалдықсыз өнім өндіру болып тұр. Мақсаты жобамның деген халыққа әртүрлі тағамдар, жеңіл өнеркәсіпке құнды шикізат көздерімен қамтамасыз ету және де бос жатқан жерлерді тиімді игеру баламалы электроэнергиясын қолдану болып табылады. Мен және осы жобамда инновациялық технологияларды енгізу жөніндеп шештім, себебі қазір дамыған заман, цифрланған заман. Мен осы болашақта егерде өнімім, өндіріс көлемім артып жатқан жағдайда мен дрон бақташыларды қолдануға жөн көрдім. Білімді ұрпақ ел болашағы атты облыстық зияткерлік сайысы өткен жылы алғашқы рет өткізіліп, нәтижесінде 13 түлек осы жоғарғы оқу қабырғасына тегін қабылданған. Бұл жолғы сайыс қорытындысында 15 талапкер университет ректорының грантына ие болмақ. Студент атанғандар тегін оқумен қатар жатақхана және 3 мезгіл ыстық тағаммен қамтамасыз етіледі. Әрине, бұл болашақ жас мамандарға жасалып отырған зор мүмкіндік деп айтуға толық негіз бар. Ата айтқандай, осы бітіруші түлектердің жаңағы дарынды балалар, оның ішінде білімге өте зерек балдарды таңдап алып, соның ішінде жаңағы өздерін көрсете білген жан жақтылығын, ойлау қабілеті жоғары балдарды іріктеп, соның ішінде жаңағы орындар беріледі. Сонымен қатар осы жаңағы ең жоғары, ең үздік дейді, мыңнан жүйрік, жүзден тұлпар дейді, солар сияқты үздік деп танылған 15 жаңағы қатысушыға университет ректорының гранты беріледі. Биыл екінші рет өткізіліп, дәстүрге енгізілетін зияткерлік сайысын облыстық білім басқармасы ұйымдастырып отыр. Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінде басталған игілікті іс өзге де жоғарғы оқу орындарына үлгі болсын деген тілек бізден. Лоқпан Елеу, Дастан Бижанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.